Мемлекет басшысының ағымдағы жылғы тапсырмаларын орындау мақсатында Қазақстан Республикасының жер ресурстарын басқару агенттігі өңірлердегі өкілетті органдарды қатыстыру арқылы үш жылдық кезеңде орындалуы қарастырылған жалпы көлемі 90 миллион гектар ауыл шаруашылығы мақсатындағы жерлердің 30 миллион көлемінде түгендеу жұмыстарын жүргізуін қамтамасыз етті. Биылғы жылдағы жерге түгендеу жүргізудің мақсаты тек қана есептік мәліметтердің нақты көлемімен сәйкестілігі, олардың жағдайын зерделеу ғана емес, сонымен бірге оларды тиімді пайдалану жөніндегі ұсыныстар әзірлеу болып табылады. Түгендеуді жүйелікті және сапалы ұйымдастыру үшін агенттік тиісті әдістемелік нұсқаулықтар әзірледі. Өңірлерде жүргізу жұмыстарының негізгі ережелері мен принциптарын түсіндіру жөнінде кеңестер өткізіп, жергілікті жерлерде жүргізілетін бірлескен шаралар белгіленді. Және әрекеттілік қадамдық алгоритмі дайындалды. Өнерлік жоспар бойынша түгендеудің толық кешенді жұмыстары 57 ауыл шаруашылығы әкімшілік аудандарында және 5 облыстық маңызы бар қалаларда қамтыған. Сонымен бірге 800-ден астам ауылдық селолық оқылықтар және 67 жарым мың шаруашылықты субъектілер зерттелді. Осы өткізілген түгендеулердің қорытысымен тиісті картографиялық және басқа да қажетті материалдар әзірленді. Қазіргі уақытта олардың қалпына келтіру жөніндегі әрбір өңірлерге ыңғайластырылған ұсыныстар және нақты іс-шаралар әзірленуде. Осындай жоғары ауқымда және жүйелі негізде аталған жұмыстар алғашқы рет жүргізіліп отыр. Түгендеу жүргізілу барысында аграрлық сектордағы шаруашылық жүргізу субъектілерінің сандары бойынша да айырмашылықтар анықталды. Осы айырмашылықтардың 90% құрайтын саны 20 мың жағдайдағы мәліметтердің негізгі айырмашылықтары шаруа фермерлік қожалықтарда орын алып отыр. Мемлекеттік емес ауыл шаруашылық заңды тұрғыларда 1,5 мың жағдайларда осындай айырмашылықтар орын алған. Осындай құбылыстардың себебі жерді пайдалану бойынша есептік мәліметтерге уақытылы өзгерістер енгізілмеуінде, өзгерістерді уақытылы анықтау мониторинг жүргізілмеуіне байланысты және шаруашылық субъектілерінің қайта құрылуының жалғасуы болып табылады. Аймақтық бойынша есептік мәліметтердің негізгі айырмашылықтары оңтүстік Қазақстан және Алматы облыстарында байқалады. Бұл жағдайда аталған өңірлерде шаруа қожалықтарының көптігімен байланыстыруға болады. Бұдан басқа көлемі 35 жарым мың тонна құрайтын 153 шаруашылық субъектілерінің азаматтық құқықтық келісімдері нәтижелерінде жер төлімдерін пайдалану мақсатымен бірге олардың атаулы өзгертілген. Бұл факті жер учаскелерінің жалдау құқықтарын жасырын түрде сатылудың жалғасып жатқанын дәлелдейді. Ағымдағы түгендеу барысында көлемі 3 миллион гектардан астам 7 мың пайдаланылмаған ауыл шаруашылығы мақсатындағы жер учаскелері анықталды. Оның ішінде 400 мыңға жуық егістік жерді құрайды. Мәліметтерге қарағанда шаруашылық субъектілер 407 мың гектар жерді егістік ретінде артық пайдаланып отыр. Бұл жағдай кейбір жер пайдаланушылардың ықыласын ақиқатқа санағысы келіп, өндірістік көрсеткіштерін жасанды жақсарту мақсатында жасалып отыр деуге болады. Солай бола тұра, 1,5 мың жер пайдаланушылар сапасы өте жаман, 200 мың гектар жер массивтік егістікке пайдаланып келеді. Алайда бұл алқаптар жер қатынастарында басқа түрде ауыстырылып, яғни трансформация жасау пайдаланған мақсатқа сай болуы керек. Жеткіліксіз есеп және де жерге сапасыз есеп жүргізу егістік көлемдері мен ауыл шаруашылығы өнімділігінің мөлшерінің дұрыс есептемеуге әкеліп соқтырады. Бұның үлкен салдары бар екенін есте ұстауымыз керек. Әрине, есептік және нақты мемлекеттердің ауытқуымен немесе үлкен айырмашылықтығымен агенттік келісе алмайды. Осы жағдайда әр қайсысына тиісті зерттеулер жүргізіліп, оны түзету үшін қажетті іс-шаралар жүргізілетін болады. Бұл ретте атап өтуіміз керек. Жыл сайынғы жер балансын әзірлегенде, олар жергілікті атқарушы органдармен бекітіледі. Осы кезде әрбір ауытқылар түзетілетін болады және ол статистикалық органдарға беріледі. Бірақ та осындай үлкен айырмашылықтың болуы жыл сайынғы есеп
әзірлеуге кейбір уәкілетті органдарының тарапынан тиянақсыз түрде қаралғанын дәлелдейді. Алайда жер есебі қажетті құқықтың жағдайда ресми түрде жүргізуге тиіс екен бәрімізге белгілі. Ішкі жерге орналастырудың белгілі құрамдасы бөлігі болып табылатын ауыспалы егістер тек қана 543 мың гектарда немесе түгенделген егістің көлемінің 6% құрайды. Негізіне алғанда олар Ақмола және Шығыс Қазақстан облыстарында, ішінара Павлодар, Қостанай облысының және Қызылорда облысының суармалы егістерінің ірі жер пайдаланушыларын жүргізіліп отыр. Бұл бойынша ең жоғарғы көрсеткіш Қызылорда облысы, күріштің ауыспалы егістері суармалы жерлердің егістіктің 87%-ында енгізілген. Шаруашылық субъектілері бірінші кезекте ішкі жерге орналастыру жүйесіне, оның ішінде ауыспалы егістерге өздері қызығушылық білдіру керек еді. Сонымен қатар оларды жүргізу экономикаға және ауыл шаруашылығы өндірісін диверсификациялардың тағдырына байланысты. Және де бұл шаралар туралы мемлекет басшы тұрақты түрде айтып келетін өңірдегі шаруа қожалықтардың және агроқұрылымдардың ірілендіруге алғы шарт болып табылады. Одан басқа ауыспалы егістер енгізу жерлерін жоспарлары түрде және тиімді пайдалануға жол ашады. Сонымен қатар ол үстіміздегі жылдың наурыз айында күшіне енген ауыл шаруашылығы мақсатындағы жерді ұтымды пайдалану қағидаларын сақтауға ықпал жасайды. Түгендеген 546 мың суармалы жердің тек қана 228 гектарында немесе 42%-ында суару жүйесі жарамды жағдайда, ал басқалары қайта жөндеуді және есептен шығаруды қажет етеді. Бұл әсіресе Шығыс Қазақстан облысы, Қарағанды, солтүстік Қазақстан облыстарының суармалы жерлерін есептен шығаруды талап етеді. Бұл учаскелер тек қана суару көздерінің жоқ болуына байланысты істен шығып пайдаланып отырған жоқ. Олардың қалпына келтіруге жатпайды, себебі олар өз кезінде бұрынғы ескі технология бойынша пайдаланған. Ауыл шаруашылығы мақсатындағы жерлерді ұтымды пайдаланудың бүгінгі саясаты жалға алу қатынастарын, қолданыстағы заңнаманың талаптарын туындайтын құқықтар мен міндеттерін орнықтыру ретінде арқылы жүзеге асырылатын болады. Осы орайда бүгінгі күнде 99% ауыл шаруашылық жерлері мемлекеттен жалға алынып пайдаланып отырғанын ескерсе, бұл керекті, өзекті мәселе болып табылады. Бұл шара жер учаскелерін жалға беру шарттарын қайта жасау арқылы қамтамасыз етілетін болады. Жалпы алғанда еліміз бойынша бүгінгі күні жер учаскелерін жалдау шарттарын шартқа қайта отырудың тек қана 73% ғана орындалған. Бұл әрине жеткіліксіз көрсеткіш. Сондықтан әрбір өңірде аталған жұмысты одан әрі жүргізуін жеделдетуіміз қажет. Себебі агенттік пен облыс әкімдерінің арасындағы бекітілген іс-шаралар жоспарына сәйкес оның аяқтау мерзімі ағымдағы жылдың бірінші жылтоқсаны болып табылады. Бұл жерде аталған жұмыстың мақсаты болып істеліп бітпеген, өз кезінде жіберілген кетерліктерді жою болып табылады. Және де жер учаскелерін жалдау шарттарында жер пайдаланушылардың жерді ұтымды пайдалану бойынша бірқатар міндеттерді ескертілмеген, бірақ та қазір жердің сақталуын қамтамасыз ету мемлекеттік құқықтығы болғандықтан оны негізді және сауатты көрсету уақыты келді. Осы себепті аталған құжат жер жалдау қатынастарының негізі болып табылады. Бұл туралы кезінде жергілікті атқарушы органдарының көтерген ескерту институтын қолданбай-ақ бір үдісті жеңілдету жөніндегі ұсыныстар айтылған. Бұл мәселе де шешілді. Қазіргі уақытта агенттіктің ережесіне ауыл шаруашылық мақсатындағы жерлерді ұтымды пайдалану мәселесін реттеу бөлігіндегі жергілікті атқарушы органдарға жер пайдаланушылармен белгіленген талаптарды орындалмаған жағдайда олармен жасасқан шарттардың сотсыз бір жақты бұзу бойынша нұсқама енгізуді қарастырған норма енгізілді. Бұдан кейін жер заңнамасының талаптарын сақтамайтын ықылассыз жер пайдаланушылардың тізілімін құрастыру қарастырылуда. Жергілікті атқарушы органдардың жер қатынастары және жерді басқару саласында жерді беруде құзыретін жүргізу жөніндегі жауапкершілік және қызығушылық жоғарылату үшін аталған мәселені өңірдегі әкімдіктердің қызметтерін бақылау рейтингіне қосу жөнінде ұсыныстар енгізіліп, қазіргі уақытта тиісті тәртіппен қолданысқа енгізіліп жатыр.
Бұдан бұрын анықталған фактілер бойынша жергілікті атқарушы органдар қазіргі уақытта 5,6 миллион гектар пайдаланамаған жерлер ауыл шаруашылығына айналымына енгізілді. Ол пайдаланылмайтын жерлердің жалпы көлемінің 71% құрайды. Мұндай нәтижелерге біз бірінші рет қол жеткіздік. Айналымға енгізілген жер учаскелері саны одан да көбірек болар еді, егер де жайылымдық ақпарат алқаптар да айналымға енгізілгенде. Бірақ та жайылымдарды пайдаланудың және оны айналымға енгізудің бірден бір кедергісі оларды суландыру мәселесі болып отыр. Түгендеу жұмыстарының қорытындысын негізінде көлемі 14 мың жайылымдарда 14 мың суландыру құрылыстарының көздері анықталды. Оның тек қана 15% жарамды жағдайда, ал қалғандары қайта құруды, күрделі жөндеуді немесе есептен шығарып тастауды қажет етеді. Әрине, табиғи су көздері барлық жайылымдардың жерлердің 40%-нан астам бөлігін ғана қамтамасыз ете алады. Бірақ та болашақта тек табиғи су көздерін есепке алуға болмайды. Себебі ауыл шаруашылығы малдарының физиологиялық қажеттілігіне адамдар сияқты ауыз судың сапасына сәйкес келуі қажет. Табиғи су көздерінің суарылған ұйымдастыру ол мал шаруашылығын жүргізудің экстенсивтік әдісі болып табылады. Осыған байланысты жылымдарға қалаған аумағы жер астындағы сулардың жоғарылатуды және оларды пайдалану үшін инженерлік құрылыстардың құрылуын қажет етеді. Осы проблемалар бойынша қазіргі кезде жылымдар туралы заңның жобасы әзірленіп жатыр. Онда көрсетілген мәселелерге қатысты қоғамдық қатынастарды реттеу қарастырылады. Бұл өз кезіндегі жайылымдарға қатысты мәселелердің шешуді басты тетігі болып табылады деп есептейміз. Жерлерді ауыл шаруашылығы айналымына қайтадан тартуға арналған резервте елімізде ауқымды көлемде. Босалқы жер қорында 108 мың гектар немесе еліміздің есептегі жер қорының 41%, оның ішінде қолайлы табиғи және экономикалық жағдайдағы өңірлерде орналасқанда бар. Сонымен бірге экономикалық ықталандыру тетігін толық жетілдірмей, жерлерді экономикалық айналымға тартуды үдету немесе кезінде ұсынылған жерлерді ұтымды пайдалануға мәжбүрлеуді қарастыру қажет. Сондықтан агенттік ауыл шаруашылық айналымына тиімді тарту тұжырымдарын әзірлеуді аяқтауда жақын. Бұл тұжырымдармен айналымға ауыл шаруашылығы мақсатында пайдаланылмайтын жерлерді ғана емес, сонымен бірге босалқы санаттағы жерлерді де енгізу қарастырылған. Осы сақсайда бұл іс-шараның мақсаты одақ кезіндегідей жердің сапасына қарамай, жерді жаппай игеру емес, керісінше топырақтың сапасы мен қасиетіне қарай келешегі бар нақты ұсыныстарды пысықтау болып табылады. Ғылыми негізіндегідей жағдайларды айналымын енгізу үшін геоботаникалық зерттеулер және жерге орналастыру жөніндегі жұмыстардың көлемін арттыру қажет. Бұл мәселе республика деңгейінде пысықталуда. Аталған жұмыстың басқа бағыты болып ауыл шаруашылық мақсаттағы жерлерді ұтымды пайдалану жөніндегі іс-шараларды әзірлеу және оларды аумақтарды дамыту өңірлік бағдарламаларының енгізу болып табылады. Бұл жұмыстардың орындалуы үшін топырақты зерттеулердің жыл сайынғы көлемінің нормативтік көрсеткіштеріне дейін ұлғайтатын болады. Алғашқы кезекте ауыл шаруашылығы мақсатындағы жерлердің топырақтағы туралы дерек қоры базасы құрылатын болады. Ұсынылған іс-шараларды жүзеге асыру, жерлердің жай-күй және пайдалануы, олардың құнарлығын туралы сенімді объективтік ақпаратты алу үшін жүргізілген жұмыстардың үйлестіруге және жер ресурстарын басқару саласында тиімді мемлекеттік саясатты қамтамасыз етуі мүмкіндік береді.